Ал комик-шоумен Владимир Зеленский ақыры Украина президенті болды. Орталық сайлау комиссиясы бюллетендердің 98% санап, Зеленскийдің 73% дауыс жинағанын хабарлады. Ал Петр Порошенко жеңілген мойындап, президенттіктен кетсем де саясаттан кетпеймін деп хабарлады. Зеленскийді жеңісімен Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та құттықтап, жедел хат жіберді. Украина халқы саясатта тәжірибесі жоқ болса да актер шоумен Владимир Зеленскийге үлкен үміт артып отыр. Алайда шетелдерде жүрген украиндықтар Петр Порошенко үшін көбірек дауыс берген екен. Орталық сайлау комиссиясының дерегі бойынша 72 елде оны дауыс берушілердің 54% қолдаған. Владимир Зеленскийге ақш президенті Дональд Трамп пен Франция президенті Эммануэль Макрон да құттықтау жіберді.